Алматыда баспана кезегінде тұрған 201 азаматқа жалға берілетін пәтер кілті табысталды. Биыл шаһар әкімі Ерболат Досаевтың тапсырмасымен қаладағы коммуналдық тұрғын үй қорынан 2000 жалдамалы баспана бөлінген еді. Пәтер кімдерге берілді? Тақырыпта тілші жалғайды. Жалға берілетін пәтерлердің кілтін жетім балалар, ардагерлер, бірінші және екінші топ мүгедектері, толық емес және көп балалы отбасылардың мүшелері, зейнеткерлер және мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған ата-аналар алды. Ждали свою очередь. Өз кезегімізді күттік. Міне бүгін пәтер кілті берілді. Өте қуаныштымын. Алғысынан басқа айтар сөзім жоқ. Мұндай мемлекеттік бағдарламаларға өте ризамын. Бастысы армандаңыз және оның орындалатына сеніңіз дегім келеді. Кілт табыстау рәсіміне Алматының коммуналдық инфрақұрылымды дамыту басқармасы басшысының орынбасары Ғалымжан Әбдішүкірұлы қатысты. Ол қоныс тойын тойлап жатқан тұрғындарды құттықтады. Басқарма өкілінің сөзінше, мұндай жалдамалы пәтерлер үшін тұрғындар ай сайын 10 000 мен 25 000 теңгенің аралығында төлейді. Осы мамыр маусым айларында 1000 пәтері қоныстанды, пәтерлерін кілт табысталды. Қазір соның қалған тағы 1000-ға жуық пәтер беріліп жатыр. Бүгін күні нақты 201 пәтердің кілті табысталуда. Бұл пәтерлер толық таза күйінше беріледі. Пәтерлердің аумағы 40 шаршы метрден 93 шаршы метрге дейін болады. Айта кетейін, осы айдың соңына дейін тағы 920 алматылыққа кілт табысталып, олар Наурызбай ауданындағы жаңа пәтерлерге қоныстанады деп жоспарланған. Жалпы бөлінген 2000 пәтердің 400-і жетім балаларға, 250-і ерекше қажеттілігі бар адамдар мен мүгедек балаларды тәрбиелеп отырған отбасыларға және 1350-і басқа санаттарға беріліпті. Гүлмарал Езатқызы, Сырғалым Бекмұқан, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы.